Облыста 120 елді мекен Конго Қырым геморрагиялық қызбасының табиғи ошағы тізіміне енді. Осы орайда ветеринария мамандары ауыл маңы мен қора қопсыны дәрілеп, малды тоғытудың қамына кірісті. Бір кененің өзі 2000-ға жуық паразитті жұмыртқалау қабілетіне ие, сондықтан алдын алу шараларына салғырттық танытпаған жөн. Мамандар дезакаризация, яғни тоғыту жұмыстарының маңыз зор екенін айтады. Дер кезінде қамдаса креолин X препараты арқылы уақ малдың үстіндегі кенен түсіруге мүмкіндік бар. Санитарлық профилактикалық іс-шара облыстың барлық аудандарында жүргізілмек. Тиісті мекеме басшылары және мамандар ауыл әкімдерімен қосыла осы дезинсекциялық дезакаризация жұмыстарын біз жасап жатырмыз. Бұндағы мақсат осы жаңағы қырым қанды геморрагиялық қызбасын тудыратын жаңа иксодовый кемелерді жою, яғни сонымен қоса инъекциялық жолмен егу жұмыстарын жүргізу, соған пайдаланатын препараттарды көрсету. Сала мамандар аймақта зерделеу жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде облыс бойынша 120 қолайсыз елді мекен анықталған. Қауіпті аумақтың 10-ы қала төңірегінде. Эпизоотиялық тұрақтылықты сақтау мақсатында бірқатар шаралар қолға алынды. Ал залалсыздандыру жұмыстарына 5 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Қала әкімінің шұғыл резервінен жылда тұрақты түрде осы уақ малдарды кенеге қарсы тоғыту жұмыстарына қаржылар бөлініп тұрады. Осы қаржылардың негізінде біз уақ малдарды бекітілген кестеге сәйкес ауылдық округтерде, кенттерде мал тоғыту алаңдарында жыл сайын осындай көктемгі күзгі маусымдар уақ малдарды кенеге қарсы тоғыту жұмыстары жүргізілуде. Дезакаризация кезінде уақ малды тек тоғытып қана қоймай, альбен, айвин, телемакс секілді препараттар егілді. Себебі аталмыш вакциналар қансорғыштармен қатар өзге де паразиттерді дер кезінде жояды. Елжас Әбділда, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.